Узбекистан Республикасы министрлер кабинеті тарапынан қабыл етілген арнаулы электрон система арқылы рұқсат ету ахметіне ие айрым көжетлерді беру тәртібі хақындағы бірден бір нызамды тастиқлау хақындағы қарары қабыл етілді. Қарардың мазмұн мәнісін кең түрде түсіндіру мақсетінде мемлекетлік кадастрлар палатасы Қарақалпақстан Республикасы басқармасында семинар шөркеместірілді. Мамлекетлік кадастрлары палатасы Қарақалпақстан Республикасы басқармасында шөркеместірілген семинарға геодезия һәм картография тарау ісілерімен шұғылданушы юридикалық шахслар қатынасты. Онда қанегелер тарапынан геодезия һәм картографияның ахметі, оны амелге асыру бойынша түсінік берілді. Картография һәм геодезия материалларын шеклеуші грифлерді белгілеу, пайдалану үшін ашық болған карталарды жарату, тізімге алу һәм сақлау тәртібі бойынша істеніп отырған жұмыстар һәм алда тұрған вазипалар жөнінде де атап өтілді. Кадастр агенттігінің геодезия қадағалау басқармасы һәм жойбарларды экспертизадан өткеру бөлімі қанегелер тарапынан семинар қатынасушыларын қызықтырған сұрауларына жауаптар берілді.